Орал қаласындағы нөмірі 47-ші жалпы орта білім беретін мектебіне Қазақстан Республикасының халық жазушысы ақын Қадыр Мырзалиннің есімі берілді. Ақынның туған күніне орай есімін иеленген мектепте барельеф ашылып, әдеби кеш ұйымдастырылды. Толығырақ алдағы сюжетте. Білім ұясының кіреберісіне ілінген барельефті қала әкімінің орынбасары Мирбулат Нұржанов пен ақын есімінің мектепке берілуіне зор үлес қосқан Қазақстан жазушылар одағы Батыс Қазақстан облысы филиалының төрағасы Қадыр Мырзалин атындағы мәдениет және өнер орталығының директоры Бауыржан Қалиұлы ашты. Қала басшысының орынбасары Мирбулат Нұржанов мектеп ұжымын білім ұясына Қадыр Мырзалиннің есімінің берілуімен ресми түрде құттықтады. Осы шара құтты болсын. Енді Қадыр Мырзалин ол тек біздің қаламызға емес, облысымызға емес, бүкіл қазақ еліне белгілі тұлға. Бәрі біледі, сыйлайды, ақын өлеңдерін жер-жерде жырлайды. Өздеріңіз де білесіздер, көп гимнде авторы болды, көптеген елден жерде мақтайтын, елді алға тартатын өзінің нақыл сөздері бар. Оны бүлдіршіндеріміз күнделікті сабақтарда да оқу әдістерінде де қолданып жүр. Ақын журналист Бауыржан Қалиұлы бүгінде Қадыр Мырзалиннің есімі еліміздегі 5-ші мектепке беріліп отырған. Оның екеуі Астана қаласында болса, үшеуі Батыс Қазақстан облысында екен атап өтті. Сонымен қатар болашақта әр өңірде ақын атындағы көше, оқу орындары, орталықтардың көбейе түсуі артына өшпес мұра қалдырған тұлға ғұмырының ұзақ жасауына себепші болатынын жеткізді. Ұлттың ақыны деген деңгейге жеткен Қадекеңнің бүгін дүнияға келген күні, яғни 88 жасқа толар еді. Қадыр ағамыз дәл осы қаңтар айында дүниеге келіп, қаңтардың 24 күні дүниеден озды 2011 жылы. Мынау сол туған күніне орай ашылып жатқан отырған кеуде мүсіні тарихи сәт деп айтуға болады. Былтыр мынау Қадыр атындағы орталығының атсалысуымен және Қазақстан жазушылар одағы Батыс Қазақстан облыстық филиалының ұсынысымен арнайы хат жазылып осы мектепке есім беруге жұмыстанған болатынбыз. Сол ісіміз нәтижелі болып Қадекеңнің есімін иеленді. Мен ойлаймын, жалпы Қадекеңнің есімі екінші өмірі ұзақ жалғасады деп. Орал халық білім беру бөлімінің басшысы Ақжарқын Темірханова халықтың қасиетті жерінің көркемдігін келешек ұрпаққа көркем тілмен жеткізген ұлы ақынның есімінің мектепке берілуінің аса маңыздылығын атап өтті. Сондай-ақ мектептің педагогикалық ұжымына әр сабақты Қадыр Мырзалиннің даналық сөздерімен бастауды дәстүрге айналдыруды ұсынды. Айта кетейік, 47-ші жалпы білім беретін орта мектебі 2015 жылы ашылған болатын. Бүгінде 2400 оқушы білім алуда, 200 педагог қызмет етеді. Мектеп басшысы Нұрлан Саттықов атап өткендей, ұлы ақынның есімінің берілуі мектепке зор сенім мен жауапкершілікті жүктейді. Болашақта білім ұясында ақын атындағы музей ұйымдастыру, кабинет ашу жоспарлануда. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.